Өз өміріңді, өз әдеттеріңді өзгерткің келеді ма? Онда мына видеоны соңына дейін көр. Мен бұл видеоны түсіріп отыруымның себебі мен күнімді тиімді пайдалана алмау, прокрастинация, қойған мақсаттарыма соңына дейін жете алмау деген сияқты көптеген проблемалармен өз өмірімде кездесіп отырмын. Ең қызығы, мен бұл проблемаларды қалай шешу керектігін білем, бірақ оны практикада қолданбаймын. Бұл видеоны, бұл каналды ашып отыруым себебі өзімнің осы проблемаларым жеңгім келеді. Және де сіздерге осы проблемаларды қалай жеңу керектігі туралы ақпарат бергім келеді. Жуырда мен ютубтан Метроның қалай 30 күн бойы сағат 5-те тұрғаны және ол өз өмірін қалай өзгерткендігін көріп, оны практикада жасап көруге бел болдым. Жалпы құпия емес. Барлығымызда ұйқымен, уақытты тиімді пайдаланумен проблема бар. Барлығымыз ертелі-кеш өз өмірімізді қолға алып өзгерткіміз келеді. Понедельниктен бастап таңертең ерте тұрып, спортпен айналысып, салмақ тастап, ағылшын тілін үйренгіміз келеді. Бірақ мына күйбең тірлікте уақытымыз жетпей жатады. Өзгерген мақсаттарымызға жетуге бізге көмектесетін ол таңертең 5-те тұру. Мет 30 күн таңертең 5-те тұрып өз әдеттерін өзгерткен. Нәтижесінде оның өмірінде қандай өзгерістер болғандығы туралы, ерте тұрсаң, организмде қандай өзгерістер болатыны туралы мен сіздерге айтып беретін боламын. Қазіргі мен айтайын деп отырған история ол өзінің жалқаулығын жеңіп, өзіне трансформация жасаған адам Джон. Ол басында барлығымыз сияқты сағат 8-де тұрып, асығып жуынып, үйден кеш шығып, пробкада тұрып, дұрыс тамақтана алмай, жұмысқа кешігіп барып, ұйқысы дұрыс қанбаған. Соның нәтижесінде көңіл күйі де нашар болған. Жұмыста продуктивность төмен болған. Оған қоса, ол жұмыстан кейін келіп, кино көріп, достармен көп қыдырып, кеш жатып, дәл осындай өмір өтіп жатқан. Бұндай ситуация барлығымызға таныс екені өтірік емес қой. Күнің, өмірің дұрыс өтсін десең, ең алдымен ұйқыңды дұрыста, таңертең ерте тұру керек. Осыны байқаған Джон өзіне сынақ, челлендж жариялаған. Ол 30 күн бойы таңертең 5-те тұрып, таңғы әдеттерін өзгерткен. Енді осындай өзгерістерден кейін оның өмірінде қандай өзгерістер болғандығын туралы мен сіздерге айтып беретін боламын. Барлық табысты адамдар таңертең ерте тұрады. Мысалға, Марк Цукерберг, Билл Гейтс, Стив Джобс, Илон Маск. Джонның негізгі проблемасы ол сағат 5-те тұру емес, 7-8 сағат сапалы ұйқы болатын. Сіз айтуыңыз мүмкін, неге 7-8 сағат, басқа да табысты адамдар 4-ақ сағат ұйықтайды ғой деп. Бірақ ғалымдардың зерттеу нәтижесінде басқаша дәлелденген. Аденозин адам организміндегі зат. Ол ұйқы кезінде бөлінеді. Оның әсерінен біз өзімізді ұйқылы ояу сезінеміз. Аденозин көп бөлінген сайын біз ұйқымыз келе береді. Бірақ ұйықтаған сайын ол бөліне береді. Адам организміне қажетті аденозин бөліну уақыты ол 7-8 сағат. Джонның бірінші күні аса продуктивті өткен жоқ. Себебі ол кеш жатып, ерте тұрды. Ұйқысы келді. Келесі күні ол сағат 9-да ұйықтады. Және оның ұйықтауына 1 сағат уақыт кетті. Келесі күндері Джонның ұйықтауы жеңілдей берді. Ол ерте сағат 5-те тұрып, спортпен айналысып жүгірді, кітап оқыды, тіл үйренді, және дұрыс тамақтанып, көңілді болды. Ерте тұру арқасында Джонның көп ашуланбайтынын, жұмысқа деген концентрациясы жоғары екендігін байқады. Себебі, Джон таңертең тұра салысымен телефон, социальный сеть, компьютер, телевизор көрген жоқ. Соның арқасында ол күні бойы бодыр болып жүрген. Жалпы көптеген ғалымдар дәлелдеген, таңертең духовны практика жасау өте тиімді деп. Ал енді мен сіздерге бір қызықты ақпарат айтайын. Сағат 4 және 5 аралығында тұрған адамдар өте позитивный, көңілді, және олардың энергиясы көп болады. Ал 5-6 аралығында тұрған адамдардың продуктивності жаман емес, бірақ аса күшті трансформация жасай алмайды. Ал 6-7 аралығында тұрған адамдар уже кешігіп қалған. Энергиясы аз, тонусы төмен. Бұл адамдар трансформация жасауға кешікті. Ал бұдан кеш тұратын адамдар өздерін дайындап үлгере алмайды. Олар тәуелді және хронический усталость болады осы адамдарда.
Біз таңертең ерте тұрсақ, өзімізді жақсы сезінеміз. Тіпті ғалымдар дәлелдеген. Примерно күннің шығуына 50 минут қалғанда біздің организміміз қарама-қарсы функцияға қарай өзгереді екен. Бізде негізгі доминирует ететін сол немесе оң жақ ми жартышары. Мысалға, сенде логика жақсы дамыса, сен таңертең тұрғанда сенде интуиция жақсы жұмыс жасайтын болады. Бір мұрын қуысы екіншісіне қарағанда жақсы тыныс алады. Таңғы сағат 2-6 аралығында организмде токсиндер бөлінеді. Сағат 6-да ас қорыту процесі жақсы жүреді. Осыған байланысты, егер сен таңертең 6-да тамақ ішсең, ол сенің организмің үшін өте пайдалы болады. Егер адам күнделікті таңертең ерте тұрып жүрсе, аурудың 50%-нан құтылуы мүмкін деп. Бір апта өткен соң біздің экспериментатор таңертең өзінің жұмыстарының жартысын жасай алатынын байқады. Ол кітап оқып, тіл үйреніп, және позитивный, уверенный, бодрый болған. Кешке қарай ол өзің күндегіден бақытты сезінді. Және кешке достарына, сүйіктісімен көп уақыт өткізді. Және өзінің сүйікті істерімен айналысқан. Джон айтады, таңертең сен өз-өзіңмен күресесің, төсектен тұру, тағы да кішкене ұйықтай тұрайыншы деп. Сен ерік жігеріңді, рухани жан дүниеңді дамытасың. Өзіңді басқалардан бақытты, мықтырақ сезінесің. Бұл жағдай сені басқалардан ерекшеленеді. Сен өзіңе сенімді бола бастайсың. Сенің ойың өзгереді. Сен өзіңді жеңімпаз сезінесің. Таңертең ерте тұру арқылы сен бұрын қорқып жүрген, немесе армандап жүрген істеріңмен айналыса аласың. Таңғы сағат сенің қолыңнан барлығы келетініне сендіреді. Әрине, бұл 30 күннің барлығы көңілді болған жоқ. Әр күн сайын Джон ойлады. Бүгін мен бір кішкене ұйықтай тұрайыншы. Өзіме бір күн демалыс жариялайыншы деп өзін аяғысы келді. Бірақ 30 күн бойы ерте тұрды және сол үшін өзіне шексіз риза болды. Ол осознанно өмір сүре бастады. Мен де 30 күн бойы таңертең ерте тұруды әдетке айналдырамын. Таңертең тұрғанда мен өзімді қалай сезіндім, қандай қиындықтарға тап болғанымды білгілеріңіз келсе, онда менің Instagram каналыма жазылыңыздар. Мен мұнда барлығын сіздерге айтып беретін боламын.